Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер? Мемлекеттік тілде іс қағаздарын жүргізу пәні бойынша онлайн сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі онлайн сабағымыздың тақырыбы еңбек кітапшасы. Сабағымыздың мақсаты еңбек кітапшасы құрылымы туралы және оның іс қағаздар жүргізуде алатын орны туралы сіздерге түсінік мағлұмат беру және оны сауатты толтыруға дағдыландыру. Күтілетін нәтиже еңбек кітапшасы туралы мағлұмат алады, еңбек кітапшасын сақтау мен жүргізу тәртібін үйренеді. Еңбек кітапшасы бұл қызметкердің еңбек қызметін растайтын және бірыңғай үлгіде толтырылатын құжат. 5 күннен артық жұмыс істеген адам еңбек кітапшасын ала алады. Оған қызметкердің тегі, аты-жөні, туылған күні, жылы, білімі, кәсібі, мамандығы, жұмысы туралы және еңбек шартының мерзімі туралы мәліметтер енеді. Еңбек кітапшасын жұмыс беруші қызметкердің еңбек қызметін растау үшін жүргізеді. Еңбек кітапшасына қызметкер туралы мәлімет, жұмысы туралы мәлімет, марапаттау мен көтермелеу туралы мәлімет енгізіледі. Қызметкерге қатысты тәртіптік жазалау қолданылғаны туралы жазба еңбек кітапшасына енгізілмейді. Жалпы, еңбек кітапшасын жүргізу мен сақтау қағидалары 2015 жылғы 20 қарашадағы Қазақстан Республикасының Еңбек кодексінің 16 бабының 25 тармақшасына сәйкес әзірленеді. Бұл қағидадағы негізгі ұғымдар еңбек кітапшасы қызметкердің еңбек қызметі туралы мәліметтерді қамтитын құжат. Жұмыс беруші және жұмыс алушы қосымша парақ барлығы осы негізгі қағидалар бойынша негізделеді. Еңбек кітапшаларымен жұмыс істеу тәртібі Қазақстан Республикасының еңбекті және халықты әлеуметтік қорғау министрінің 2005 жылғы 24 наурыздағы 75 бұйрығымен бекітілген. Еңбек жолын куәландыратын негізгі құжат еңбек кітапшасы болып табылады. Бүгінгі таңда еңбек кітапшасын толтыруға байланысты негізгі ережелер бекітілген. Олар қызметкер жөніндегі мәліметтердендіру, жұмыс жөніндегі мәліметтердендіру, марапаттаулар мен ынталандыру жөніндегі мәліметтердендіру, еңбек кітапшасын жұмыстан босатылған кезде толтыру, еңбек кітапшасының жапсырмасын толтыру, яғни еңбек кітапшасының төлнұсқасын дубликатын беру. Осы қағидаларға негізделген. Құрметті студенттер, бүгінгі алған білімдеріңізді тексеру үшін сіздерге арналған тапсырма 4 сұрақтан құралады. Яғни еңбек кітапшасы қандай құжат, еңбек кітапшасына қандай мәліметтер енгізіледі, еңбек кітапшасын жүргізу және сақтау тәртібі қандай. Еліміз электронды еңбек кітапшасына өтуді жоспарлауда. Осыған байланысты өз ойларыңызды дәптерге түсіріңіздер. Олай болса, бүгінгі сабақтан алған білімімізді бағдаршам әдісі бойынша бағалап көрейік. Қызыл түс бүгінгі сабақты толық түсіне алмадым, тапсырма орындауда қиын болды. Сары түс бүгінгі сабақты түсіндім, тапсырма орындауда көмек қажет. Жасыл түс бүгінгі сабақты өте жақсы түсіндім, біреуге түсіндіре аламын. Құрметті студенттер, бүгінгі алған білімімізді бағалап болсақ, онлайн сабағымыз осымен аяқталды. Назарларыңызға рахмет.